Ассалаумағалейкум, қадырлы көрмен, біз тікелей эфирдеміз. Бағдарламаны бастамай тұрып, дәл қазір құрметті көрмен, экранға назар аударсаңыздар. Анар мен Нағашыбайдың отау құрғанына 3 жыл болған. Тұңғыш қыздары жақында 2-ге толады. Оған қоса отбасыларында тағы бір қуаныш бар. Мен ол кезде шамалы жүріп-жүрдім таяқпен. Мен сыртымнан көріп қалған ғой, мен танысқан жоқпыз. Ол кезде мен не өзім уже ауратын білер, андай ешкімен сөйлесіп, уже бастапқы диагноз қойып, ешкімен сөйлескім келмейтін сол кезде. Звондай беретін қайта-қайта. Мен берілмен еще айттым, сразу айтам бәріне, мен солай сөйлесіп ауырам. Жыл өткен сайын, вообще, мүгедек болуым мүмкін деп, бірақ ол неткен жоқ. Мен берген жоқ. Анар, бүгін біздің ортамызда. Анар ханым, қош келдіңіз. 13, қазір 29-дасыз. Иә, 13 жасыңызда алдыңыз екпені, иә? Мектепте оқып жүргенде, иә, сол. Шамамен уақыт айтайық, өйткені бізде 13 жасында календар бойынша 13 жасында ешқандай жаңағы парадонтит краснуха ма, коренной сол нені епкен салды, иә, маған. Паротит. Иә, паротит. Бар ма? Бар. Онда дұрыс. Бұл жерде, иә. Палеотрит. Ал енді сізге шақырту келді. Әкешеңіз апарды да салдыра салды. Жоқ, апарған жоқ. Ол кезде андай ата-анадан рұқсат сұрау деген жоқ қой, және атыңдатайды да алып кетеді. Иә, мектепте отқан кезде. Ауырып жүрген жоқ пеңіз дәл сол кезде? Мен вообще ол кезде ауырып, андай активная болған, өлең айтып, билеп. Тұмауратып болса да ешқандай инфекция болған? Ешқандай не жоқ болған. Екпе салмас бұрын тексерді ма сізді? Жоқ, тексерген жоқ. Сол бірнеше баланы алды да, салды. Жалғыз маған емес. Содан кейін қалай болды? Содан кейін, прививкадан кейін мен уже өзімді әлсірей бастадым. Жаңа физкультура сабағында жүгіре алмаймын, мышцам өзімен істемей қалады. Одан көзім бүйтіп постоянно бүйтіп төмен түсіп жүреді. Бірінші көзден басталады ғой, мәстене. 13 жасыңызда? Иә. Иә. Неше айдан кейін байқалды жаңағы физикалық жаңағы белсенділіктің төмендеуі? Көзіңіздің жаңағы төмен қарап жүрегіңіз. Сол неден кейін, прививкадан кейін мен өзім бәрін білемін ғой, есім бар. Сол не жаңа сабақтарда уже жүгіре алмаймын, не пол жуып отырып тұра алмаймын, постоянно көзім бүйтіп түсіп жүреді, шаршаған сияқты. Мен оны шаршағанға басып үйдегілерге де айтатынмын, ол есен ерініп жүрсің, өзің түк істегің келмейді деп сөйтіп айтатын. Содан кейін дәрігерлерге қаралдым, олар анемия деп маған құр витаминдер жазып береді. Қан тапсырасыз, кәдімгідей қараласыз? Иә, қаралам. Подростковый врачқа қаралып жүрдім ол кезде. Содан кейін 2007 жылы уже пока тілім тартылып демала алмай, суда жұта алмай қалдым. Сол кезде бірақ маған диагноз қойды. Ол кезде бірақ қате диагноз қойды. Қандай диагноз қойды? Мышечная дистрофия деп. Сосын сразу квота берді Астанаға. Ол квотаны Минздравтар басқа біреуге сатып жібере берген 2 жыл бойы. Солай дұрыс диагноз қоймай, только 2009 жылы ғана диагноз қойды ма. Сіз Шымкенттен ба? Сіз Шымкенттен келіп тұрсыз ба? Жоқ. Қостанай. Астанада тұрамын, қазір күйеуге шыққаннан бері. Сөйтіп? Сөйтіп, сол. Деп бойлап қалып оны кешіріңіз, айыптыңыз. Сол 2009-да сол диагноз қойып, мәнде квотаның бәрін сатып жібере береді деген. Маған сол 2009 жылы мен жаңағы вообще приступ болып, как овощ сияқты болып қалдым ғой. Сол кезде бірақ қозғала бастады врачтар. Еще мен өзім акиматқа хат жазып, солай-солай мен дәрімді де бермей жатыр, және квотаны уже неше жыл күтіп отырмын, неге бермей жатыр деп. Олар сразу мен бірінші жібергенде ғана ответ беріпті. Мен осы Астанаға келгенде жаңа врачтар қағазды көрсетеді, бір бәленше отменяется, Хамитова пусть приезжает деген. Сол қағазды маған профессорлар көрсетіп, маған ұрсады, сен неге бұрын келмедің деп. Сол жаңа жоғарыдағылар екен бәрі кінәлі. Минздрав береді ғой. Сосын келген кезде сонда жаңағы профессор сол келген кезде сразу енді кеш болды, конечно, мен уже маған даже прививкаға шейін от гриппа салып тастаған, уже плегия в конечностях дейді ғой, аяқ қолдан вообще салбырап трубкамен демаламын, постоянно реанимация, солай өкпемнің несі де істемей қалады, мышцасы, бүкіл мышцам істемей қалады отырып. Содан кейін бәрі қозғала бастағаннан кейін жаңа Астанаға келдім, врачтар сразу диагнозымды қойды, мәстения деп. Келесі ай тағы кел деп та вилочковая железа бар ғой, соны алып тастады операциямен, сол ісіп кетіпті.
Бұнда жағдай кездесулер бола ма сонда жа? Бұл шығыттың әлсіреуі деген секілді, е? Белочкова, Тимол, Тимоктомия. Да, Тимус. Қалқанша без. Да, алып тұсаған қалқанша без. Не. Сіз бірақ тұрмысқа шықтыңыз. Я құдай ғашқыр, балам бар тағы. Сізге дәрігерлер... Сізге дәрігерлер бала көтеруге рұқсат берді ма? Вообще, по мәстіне нужно рожать деп тұр. Главный сайтқа кіріп қарасан, ал біздің врачтар, ойбай, анауын ал деп. Бәнші балада да сөйтіп айтыпты, е? Иә. Урод болады. Мына жүгіріп жүрген қыз сіздің қыз ба? Иә, жаңа қыз менікі, иә. Урод болады, өлі туады, неше түрлі адамды бетінетіп сайты, бірақ мен берілген жоқпын. Мен айттым, керек болса 10 бала табам деп. Қай жақтың дәрігерлері? Керек болса 10 бала табам. Қазір денсаулығы. Қазір де солай болады тұр, қазір шүкір жақсы. Қанша ай? 5 ай. 5 ай? Почти. Жарыңыз? Жарым? Күйеуіңіз? Көмектеседі ғой? Иә. Постоянно өзімен арқалап сүйреп, анда-мында. Енем. Балаларға не салдырып жатырсыз ба уақытымен вакцинаны? Мен вообще не отказ беріп постоянно ай сайын ба жыл сайын сөйтіп жазып отырмын. Жазып тұрасыз, иә? Сонда өзіңіз... Құдайға шүкір, қызым осы уақытқа шейін әлі бірде бір дәрі алып көрген жоқпын. Қалай ойлайсыздар дәрігерлер, осы жағдайды рас па? Енді мысалы ақыл айтайын десең, мысалы дәрігерге бару керек деп өз зардап шектім деп отыр. Ал баласына ертең мүмкін тағы да бір жағдай болатын болса қиындалса. Күйген үріп шеттей ма? Мен түсінем. Дәрігер болсам да, анардың қалын түсінем, толыққанды түсінем. Солай ғой. Өйткені ол өзімен қандай жағдай бола тұрып, мен анардың орнында болсам, мен де солай істерем. Менде олай. Негізі дәрігерлер бүгін ерекше дәрігерлер, байқайсыз ба? Бармас едім ғой. Өте әділсіз, әділ анар ретінде де түсініп отырсыз. Қалай бар, солай айтып отырсыз. Рахмет сізге. Мен қазір ортағы Жұмакүл апамыз бар. Біздің анардың енесі, е? Енеңіз келіп отыр. Кішкентай қызыңызбен. Құрметті көрермен, біздің студиямызға Жұмакүл апамыз келді. Біздің Анар ханымның енесі, кішкентай қызымен. Мына кішкентайыңыз жылап жүрген, ешкімге жақындамай отырғысы келмей еш жерге. Алмасқа қалай жабысы сол пеште біледі ғой жақсы адам. Мәдіңізді қарасайшы, мына кішкентайыңыз ақ ешкімге көнбей жүр ғой. Әкесінің алдында отырғандай. Е, е. Осы қызды дүниеге әкелмесін деген екен дәрігерлер. Осы қызды дәрігерлер урод болады деген екен. Құдай сақтасын. Аман есен. Міне, біз көріп отырмыз. Қалай Жұмакүл апа? Немерең сәтті ақ па? Тәтті. Иә, пешене жеп екеуіңіз тойып алыпсыздар. Келініңіздің аяғы ауыр екен. Иә. Көмектесесіз, е, өзіңіз? Оңай емес, түсінеміз. Иә. Кешке күйеу күтіп алып, тәртібімен өзім қарай. Өзіңіз қарайсыз, келініңізге. Қарай. Қаз 5 ай, енді 4 айдан кейін Құдай қаласа, қыз ол. Қыз болсын, ұл болсын, бәрібір. Бәрібір, е? Бәрібір. Бала болса болды. Көрермендер, Анар да 12-13 жасында сол қызылшадан екпе салдырған болады. Қазіргі уақытта Анар барлығын жеңіп отыр. Анардың аяғы ауыр, 5 айлық бөпесі бар ішінде. Міне кішкентай қызы жүгіріп жүр, Зәуре осында жүгіріп жүр. Анар, қаншама өзіңіз сияқты, немесе тағдырлас адамдар сізді көріп отыр оның мүмкін. Жеңу керек, сену керек. Берілмеу керек. Берілмеу керек. Не айтыңыз? Енеңіз қасыңызда, сізді таңға дейін күйеуіңіз қарайды екен жағдайыңыз жасаса, таңертеңнен кешке дейін енеңіз жағдайыңыз жасайды. Барлық сол мүгедектер үйінде отырып, мен алдында күйеуге шықпастан барын сол тұңылып, уже все, осылай болады деп, сөйтіп сол күйеуімен танысқаннан бері мен өзім мүгедек екенімді ұмытып кеттім. Әлгінге шейін мен өзім мүгедек санамаймын, өйткені мен бақытты анамын. Атанам бар, атайынем бар, туған туыстарым бар. Солардың махаббаты арқылы мен осындай өмірге жеттім деп ойлаймын. Ешқашан берілмеу керек. Из любой ситуации выход бар дейді ғой. Қазір дәрігерлер қорқытып жатқан жоқ па? Ішіңізде балаңыз бар. Сізге көтеруге болмайды. Айтып жатыр солай. Мына балаң сау тұр, екінші балаң сау бола ма деп айтты ғой осы. Бірақ мен берілмеймін. Табам деді. Алдыртпаймын. Апа, ешнәрсеге қарамай келініңіздің жағдайын жасап отыр екеніз. Шын айтайын, біздің студиямызға келінің жамандайтын ене көп келеді. Айта осыны тілеп отырма, маған жаны қалып осы ортамызға оралса болды. Кішкентайыменен бәрі.
Балаңызға рахмет. Батырына кес. Дәрігерлер сіздің диагнозыңызбен прогнозды қалай деп отыр? Алда қалай болады? Алда маған сразу айтты, что бұл емделмейтін ауру. Постоянно дәрімен ғана отырады деп. Қазір уақытта қандай дәрілер қабылдап жатырсыз? Қазір мен гормон, сосын калимин, және жылына төрт рет. Оның қарсы әсері, балаға қарсы әсері? Жоқ, олардың ешқандай қарсы несі жоқ. Первый скрининг, екінші скринингтен әлі өткен жоқсыз, е? Жоқ, по беременности. Бірінші скрининг жақсы. Бәрі жақсы, е, бәрі. Сәттілік сізге онда. Құдай бере саған. Біздің студиямызда бір сұрақ, бірінші баланы кесірбе. Баше, мен өзім туы деген, мен өзім туа алмадым, өйткені ашылмады матка. Сосын кесіп алды. А вообще родовая деятельность шла, да? Иә. Екіншісін өзім босанам ба деп ойлап отырмын, Құдай қаласа. Не жігерлендіретін сізді дәл қазір өмірге? Қызым. Күйімнің махаббаты деп. Дұры! Әдемі, қасына бір әдемі нотада біз хабарымызды. Енді екіншісі өсіріп пісіп болды. Құдай бере саған апам менің!